Қобда музейіне алғаш аяқ басқан адамның көзі бірден Қобыланды Батыр мемориалды кешенінің кішірейтілген үлгісіне түседі. 2007 жылы 8 қыркүйекте ашылған тарихи нысан айна қатесіз тақта бетіне көшірілген. Батырдың сауыты, дулығасы, белдігі, қылышы мен өзге де қаруларын осы жерде тамашалауға мүмкіндік бар. Бұл жәдігерлер әлбетте Қобыланды қолданған нәрселер емес. Жергілікті қолөнер шебері Ерқос Әбілев тарихи деректерді ақтара, мұқият зерттей отырып, барынша ұқсастыра жасаған дүниелер. Мәскеу Герасимов атындағы зертханада сақталған Батыр мүсінінің көшірмесі көрмеге қойылды. Абат Байтақ, Әлия Молдағұлова, Кеңес одағының батыры. Ар жағында біздің заманымызға дейінгі 7-4 ғасырларды қамтитын қазір әлемдік ғалымдардың дейтін қызығушылығын тудырып отырған сарматтар, археологиялық ескерткіштері, керемет-керемет мысалы табыл батыр заттары. Сонымен қатар Қобыланды батырдың кесенесі сол жерде. Сол жақтан алып келіп, осы экспонаттарды көрсетіп жатырмын, себебі бір адамдар ол жаққа бара алады, кейбір адамдар бара алмайды, мысалы. Сондықтан да бара алмайтындар осы облыстық музейден көрсін деген мақсатпен келіп отырмыз. Қобдалықтар мақтанышпен айтатын тағы бір тарихи ескерткіш Абат Байтақ кесенесі. 14-15 ғасырларға жататын қорым 2006 жылы жаңартылған. Қорымның ескі келбеті бар кезінде үлгісін алып, пенопласттан шағын макетін құрастырған ауыл мұғалімі Аятхан Тіршілік. Бұл кесененің керемет құндылығы сондай. Кезіндегі біздің орыс ғалымдары Иван Кастанья, Петр Рычков зерттеп, со алғашқы суреттерін түсіріп, артынан біздің өзіміздің академия ғалымыз Әлкей Марғұлан баға жетпес дала ансамбліндегі ашық аспан астындағы мұражайы деп берген атауы. Қобыланды жері батырлар елі атты көрмеде Әлия Молдағұлова туралы кітаптар көп. Сондай қауданның 80 жылдығы кезінде 2000 данамен басып шығарылған Қобда энциклопедиясы, кезінде осы өңірде хазіреттік еткен тұлғалар туралы Қобда жерінің табиғаты жайында директор суреттер ұсынылған. Музей ішіндегі музей алдағы 10 күн жұмыс жасайды. Гүлвира Сейтенова, Марат Ахажанов, Тәулік.